қытай астанасы бейжіңде ондағы метро стансасы жабылып автобустар тоқтады мақсаты коронавирустың таралуын тежеп шанхайдағыдай миллиондаған адамды карантинге жабуға жол бермеу рейтор агенттігінің мәліметінше қырықтан астам метро стансасы мен 158 автобус бағыты жабылған кейінгі күндері бейжіңде тәулігіне ондаған адамнан COVID анықталып жатыр осыған байланысты мегаполистің 16 ауданының 12-сінде тұрғындар екінші рет жаппай тесттен өтуді бастады